20-шы ғасырдың алғашқы ширегі. Қазақ халқы үшін қасіреті мен қуанышы қатар келген ерекше кезеңде өмір сахнасына шыққан тұлғалардың бірі. Ұлт көсемі Әлихан Бөкейхан елін сүйген елдесім деп қадір тұтқан Елдес Омарлы. Қоғам қайраткері, ғалым, ұстаз, публицист және аудармашы ретінде артына өшпес із қалдырған азамат. Елдес Омарлы, Қостанай уезі, Дәмбер болысы, нөмірі 2-ші Қойшыбай ауылында дүниеге келген, алайда оның туған жылы мен күні жайлы мәліметтер әр түрлі. Бір деректе 1892 жылдың 29-шы ақпаны десе, тағы мәліметте сол жылдың 1-ші наурызында деп көрсетіледі. Алайда ғалым Марат Қапашұлы архивтен тапқан Елдес Омарлының төлқұжатында 1893 жылдың 13-ші наурызында туған деп жазылған. Бұл Қарақапшыр Қобыландыдан тарай, Қарабалық Батырдан тарай, Танабуға Қазбай би. Қазбай би деген бұна Калифорнийский университеттің кітапханасында соның зерттеген документтер бар. Елдес Омаровтың әкесі Омар деген кісі болған. Қазір мен тапқан, жақында тапқан документтерде ол Омар деген екінші ауылдың соты болған. Өз заманының сауатты адамының бірі болған Омар баласы Елдесті ауыл молдасынан сауат ашуға береді. Ол хаттанғаннан кейін 1905 жылы Қостанайдағы 2 жылдық орыс қазақ мектебіне түседі. Онда зеректігімен көзге түсіп, оқуда озат болады. Мектепті аяқтаған соң, білімін шыңдау мақсатында 1907 жылы Орынбордағы мұғалімдер мектебіне түседі. Орынборда да Елдес Омарлы зеректігімен көзге түседі. Бұл жайында оның сынып жетекшісі өте ақылды бостандық сүйгіш деп мінездеме береді. 1911 жылы бұл оқу орнында үздік бітіргеннен соң, қайта Қостанай уезі Қомақ болысына келіп, Добар ауыл мектебінде мұғалім болып 5 жыл жұмыс істейді. Елдес Омарлы қоғамдық саяси өмірге 1916 жылдан араласа бастады. Яғни сол жылдың 25 маусымындағы Ақпатшаның майданға қазақтарды қара жұмысқа алу жөніндегі жарлығы шыққан кезде еді. Алаш көсемі Әлихан Бөкейхан бастаған зиялылар келешектегі азаматтардың амандығы үшін бұл жарлықты орындау керек екенін насихаттап, майданға барып келу сапарын ұйымдастырды. Сол майданға алынған жігіттердің қатарында Елдес Омарлы да бар. Ол тылдағы жұмысшылардың аудармашысы болады. Сонда жүріп, алаш қайраткерлермен жақын танысып, олармен бірге Бұратана ұйымын құрған. Сондай-ақ, Елдес Омарлы сол жылдары Батыс майданы өткен Минскіде Земсоюзда хатшы болған. Ондағы қазақтардың мәселесін қорғап, 1917 жылы Қазақ газетінің 230 санында Мырзағазы Есболов екеуі майданға хат атты мақала жариялайды. Елдес Омарлы майданнан оралғаннан кейінде елдің қоғамдық саяси өмірінен бір сәт қалыс қалмады. Дәуір алмасып заман өзгеріп жатқан кезеңде қайраткердің бір ғана ұлы арманы болды. Ол күллі қазақ алаш туының астына бірігіп азат ел болу. Осы жолда аянбай еңбек етті. 1917 жылы алаш партиясы құрылатын 1-ші жалпы қазақ съезінің де, алаш автономиясы жарияланатын 2-ші жалпы қазақ съезінің де ұйымдастыру жұмысына белсене қатысады. Алаш партиясының бағдарламасын жасауға ат салысады. Ұлт кеңесі анықталатын съезде алаш орданың оқу комиссиясының 5 мүшесінің бірі болып сайланды. Ал Орынборда алаш партиясының Торғай облыстық комитеті ашылған тұста оның басқарма мүшесі болды. Елдес Омарлының нағыз ел жанашыры болғанын 1921 жылғы аштықта жасаған ісінен анығын қарамыз. Аштықтан тоз-тозы шыққан елге сол кездегі Семейдің байларынан үйір-үйір жылқы алғызып, Торғай облысының қазақтарына бергізген.
елдес ұлт мүдесінде көздегені, оның таптық көзқарасы, оның саяси көзқарасы, оның еңбектерінен, әртүрлі жиында сөйлеген сөздерінен айқын аңғарылады. Мысалы, қазіргі жер мәселесі туралы оғысы кезінде былай дейді. Қазақстанда ешқандай бас артық жер жоқ. Сондықтан да еліміздің Европалық бөлігіндегі губерниялардан қоныс аударғандарды көшіріп әкелу туралы әңгіме болу тіпті мүмкін емес. Төңкеріске дейін де, төңкерістен кейін де Қазақстанға қоныстанған орыс тұрғындарын оның ыңғайына қарап, жергілікті қазақ халқының талабын қанағаттандыру үшін қажет болса, тіпті орыс тұрғындарын Қазақстаннан көшіріп жіберу қажет дейді. Міне осындай батылда ойды ол кезде әрине өте сирек айтқан. Замандастары жан-жақты білімі мен таланты үшін Қазақтың Ломоносовы деп атаған Елдес Омарұлының негізгі бағыты оқу-ағарту саласы еді. ...1920 жылдары Орынбордағы халыққа білім беру комиссариатының мектеп бөлімінде қызмет етті. Сонымен бірге халық-ағарту комиссариатының академиялық орталығында Қырғыз халыққа білім беру институтында жұмыс істеді. Орынбордан кейін Ташкентке тұрақтап 1926-29 жылдары Ташкент педагогикалық институтында және Орта Азия мемлекеттік университетінің шығыс факультетінде оқытушы болып қызмет атқарды. Және осы қалада өмірлік жарын кездестіреді. Ол Эльза Берте еді. Ақылбек Шаяхметовтың айтуы бойынша, Елдес Омарұлы, ұлына Қазақтың соңғы ханы Кенесарының есімін беріп, Кене хан деп ат қойды. Алайда баласының туу туралы куәлігіне Генрих Берте деп жазылады. Бұл елдік жолында басын бәйгеге тіккен қайраткердің отбасымның өміріне қауіп төнбесін деген ниетінен болса керек. Ал қайраткердің жалғыз ұлының тағдыры бізге беймәлім. Алаш арыстарының қайсысы болмасын қайраткерлік пен шығармашылықты қос қанатым деп ұқты. Елдес Омарұлы қазақ тілінен басқа орыс, неміс, татар және түркі тілдерін жетік меңгеріп, ғылымның бірнеше саласында елеулі еңбектер жазды. Математика, алгебра, физика, тригонометрия және геометрия жайындағы кітаптарды неміс, орыс тілдерінен аударып, әрі өзі өңдеп толықтырып жазды. Сонымен қатар бұл пәндердің атауын қазақша балама сөздер арқылы аударуы да құбылыс болды. Керемет қазақша терминдер береді. Мысалы, қазіргі кезде біздер бисектриса деп жүргенімізді жарма деп береді. Немесе теорема деп жүргенімізді түйін деп береді. Біз әлігінен теорема деп жүрміз. Немесе хорда шындығында оны керме деп береді. Қазақта керемет бар сөз қой, керме, керме деп береді, қандай әдемі. Радиус дегенімізді өре деп береді. Трапеция дегенді қостабан деп береді. Параллелограмм дегенді қиықша деп береді. Яғни кез келген атау, қазір біздер мына шеттенген сөздердің бәрін ойбай халықаралық термин болса аударуға болмайды. Халықаралық термин сол күйінше тұру керек дейміз ғой. Жаңағы аталғандардың бәрі халықаралық термин. Бірақ қазақтың ұғымына сәйкестендіріп қандай әдемі баламаларын тапқан, әдемі тапқан және қазаққа түсінікті қылып жазған. Ғалымның ұрпағы Марат Қапашұлында сол кітаптардың түп нұсқасы сақтаулы. Мәселен, 1923 жылы Орынборда жарық көрген Елдес Омарұлының «Физика» атты кітабы 400 бет. Ал 1928 жылы Қызылордада шыққан «Пішіндеме» кітабының бірінші және екінші бөлімдері 6000 дана таралыммен жарияланған. Бұл пәндердің қазақша оқулық болып шығуы қазақ мектептеріне елеулі серпін бергені сөзсіз. Елдес Омарұлының қазақ тарихында ескерусіз қалмайтын үлкен еңбегінің бірі Ахмет Байтұрсыновпен бірге 1926 жылы Әзербайжанның астанасы Бакуде өткен түркітанушылардың бірінші құрылтайына қатысуы. Мұнда ол араб әліпбиін қолдап баяндама жасайды. Баяндама мамандар тарапынан жақсы бағаға ие болады. Елдес Омарұлы мен Ахмет Байтұрсынұлы әліпби мәселесінде бір көзқараста болды. Өйткені әліпби бойынша сол кездегі қазақ зиялыларының пікірі екіге жарылған. Еңбекші қазақ газетінің 1931 жылдың 24 шілдесіндегі санында Бахтияр деген ақын «Жаңа әліпби жолында» деген өлеңінде «Арапшы жаңа әліппеші екі жақ боп тартысты. Ахмет Елдес Мұхтарлар арапқа жұмсап бар күшті» деп жазған еді.
Елдес Омарұлының алқымды мақалаларының бірі, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының еңбектерін талдауға арналды. Мақала «Ученая деятельность Ахмета Байтұрсынова» деп аталады. Ахмет Байтұрсынұлының қазақ жазуын жаңғыртуда өлшеусіз еңбегін айта келе, ол «Ахаңды барлық қазақ таласы біледі, оны сыйлайды, сүйеді, бірақ ол әлі өз бағасын алып біткен жоқ» деп жазады. Бұл мақала кейін Ахметтану саласының негізіне айналды. Мұндай жоғары бағаны ол ұлт көсемі Әлихан Бөкейханнан да алады. Ал енді Әлихан Бөкейханмен де, жаңағы Ахаңмен де Елдес өте жақсы аралас құралас болған адам, достар болған адам. Әлихан Ахмет Байтұрсыновқа жазған хатында Елдесім жақсы жігіт, бұрын да жақсы еді, енді одан да сүйікті болып кетті. Бір күні Шәңгерейді айтады, Шәңгерей Бөкейіпті, маған мен сені жақсы көремін, білесің бе деді. Мен жоқ дедім. Сонда Шәңгерей, сен шын қазақсың ба? Сені қазақ деп жақсы көремін деді. Ал мен Елдес құрастырған тұрған физиканы оқып көрсем, Елдесім нағыз қазақ екен деп жазады. Иә, осыдан ақ Елдес Омарұлының қазақ терминологиясына қосқан үлесі бір төбе екенін көреміз. Білімпаздардың бірінші съезінде терминнің өзін пән сөздері деп аударып, басылып шыққан газет-журналдарда қазақ оқи алатын болу үшін оның пән сөздері де қазаққа түсінікті болуы керек деп айтқан болатын. Қазақ білімпаздарының тұңғыш съезінде жаңа негізгі мәселені, негізгі жазу туралы негізгі бірінші баяндаманы Елдес Омаров жасайды, терминге қатысты баяндаманы да Елдес Омаров жасайды. Сонда Елдес Омаровтың ең бірінші айтатыны, қазақ тілінде үндестік заңы бар дейді. Ол оған дейін Халел Досмұхамбеттің еңбектерінде де, Ахмет Байтұрсын еңбектерінде де айтылған болатын. Қазақ тіліндегі негізгі заң үндестік заң, сингармонизм. Яғни қазақ тіліндегі негізгі заң сол болғаннан кейін шеттенетін сөздердің барлығы сол заңға бағыну керек дейді. Мысалы, қазіргі кезде біздер лекция, губерния, комиссариат, комиссия деп алып жүрсек, ол кезде үндестік заңына бағыстырып кемесе, лекция, губерния деп алған. Яғни үндестік заңын мүмкіндігінше бағындырған, сақтаған. Және сол кезде Қошке Кемеңгерұлының айтатыны, қазақ тілінің дыбыстарының тіркесімін керемет қалып түсіндіріп айтады. Сонда айтады, қазақ тілінде, мысалы, сөздерде, қарапайым төл сөздердің ішінде Б, Г, Ғ дыбыстары төл сөздің соңында келмейді дейді. Осыған байланысты шеттенген сөздердің бәріне келгенде сол Б, Г, Ғ дыбыстарын біздер қатаңға айналдырып жіберуіміз керек дейді. Оның себебі ол дыбыстарға тынған, ол дыбыстарға біткен сөздерге қосымша тек қана қатаң жалғанады дейді. Мысалы, сол кездің өзінде, мысалы, Елдес Омаровтың Қошке Кемеңгерұлының еңбектерін қарасаңыздар, кітап дегенді кітеп деп жазады. Ал кітеп деген негізі ол баста арабтан кәтаба деген сөзінен келген, сөздің соңында Б. Бірақ ол бұны П-ға айналдырып жіберді. Кітап деп жіберді, кітеп деп жіберді, П-ға айналдырып жіберді. Себебі қазақ тілінің заңдылығы бойынша Б, Г, Ғ, Д дыбыстарына сөз аяқталмау керек. Елдес Омарұлы қазақ терминологиясын қалыптастыруда басқа да алаш оқырмандарымен тығыз байланыста болды. Кейін ұсталған кезінде тергеушіге берген жауабы соның айғағы. Мен онымен 1923 жылы ол қазақ оқу ағарту комиссариатының академиялық орталығына қазақ тілінде жазылған алгебра оқулығының қолжазбасын табыс еткен кезінде танысты. Мен академиялық орталықтың жанындағы ғылыми комиссияның хатшысы ретінде алгебра терминдерін жасау жөніндегі жұмысқа қатыстым және Сәтбаевтың қолжазбасы жөніндегі хабарламашы болдым. Кеңес өкіметінің орыстандыру саясатының бір тармағы қазақ тілін бұзу болды. Осындай мақсатта 1929 жылы маусым айының 2-сі мен 4-ті күндері Қызылордада ғылыми орфографиялық конференция өтеді. Иә, бұл жиынға Қошке Кемеңгерұлы, Елдес Омарұлы сияқты тіл ғылымымен айналысып жүрген қазақ зиялылары да қатысып, қазақ тілі үшін күреседі. Осы конференцияда әсіресе Юдахин тарапынан қазақ тілінің көп деген заңдылықтары, қазақ тіліндегі жүйе өрескелі бұзылады. Бұл конференцияда шырылдап отыратын Елдес Омаров пен Қошмұқамбет Кемеңгерұлы болды. Бірақ олардың сөздерін ешкім тыңдамайды, бәрі тек бір ауыздан Юдахиндердің мысывасы бір ауыздан тезистердің бәрі бекітіліп кетеді. Содан кейін біздің тілімізге шыны керек, мына 29 жылдан кейін көп жағдайда біздің тіліміз еуропоцентризмге кетіп қалды. Біздер мына шеттен, мына қазіргі кезде 42 әріп деп жүрміз ғой, сол 42 әріп болуына сол 29 жыл конференция негіз қалап берді. Себебі термин қалай тұр, солай жазылуымыз керек деген шешім қабылдады. Түпнұсқада термин қалай тұр, ол қазақ тілінің заңдылығына бағынбай тұр, онда жұмысы болған жоқ. Мысалы, литр, метр деген сөздерге келгенде, кім Елдес Омаров шырылдайды, литрді қазақ т-дан кейін ы жазу керек,
жазу керек, метр дегенде жазу керек деп осыншама шырылдайды. Бірақ оның Елдес Омаровтың, Қошмұхаммед Кемеңгерұлының айтқан ескертулерін комиссия қабылдамайды. Ол конференция сол негізгі мақсат сол қазақ тілін бұзу болатын, сондықтан сол мақсатты олар орындап шығады тырнақшамен айтқанда. Есесіне біздің қазақ тіліндегі көп жүйеміз, көп нормамыз сол кезден бастап ауытқи бастады. Біз сол ауытқудан әлі күнге дейін арыла алмай отырмыз. Бұл конференцияда қабылданған шешімдердің өрескел қате екенін кейін 1933 жылы мемлекеттік терминкомның бюллетенінде Құдайберген Жұбанов қозғайды. Ол 1929 жылғы конференция өте нашар болды. Соған байланысты бір ғана коммунист деген сөздің өзін 16 түрлі жазамыз деп сынады. Елдес Омарлы тіл ғылымына арнаған еңбектерінің басым көпшілігін орыс тілінде жазуға мәжбүр болды. Оған «Упражнение по синтаксису», «Новые правила казахском шрифте» сынды мақалаларын алсақ болады. Қазақ тіліне арналған осы аталған оқулықтардың орыс тілінде жазылуының өзіндік мәні бар еді. Қазақ ұлтын кемсетіп, атының өзін қырғыз бұрмалаған кеңес үкіметіне қазақтың ділі де тілі де ешкімнен кем емес екенін дәлелдеу үшін осындай қадамға барған. О сочетании звуков казахского языка деген мақаласында тіпті транслятор, яғни аудару машинасының жазбаша үлгісін ұсынады. Мысалы, транслятор бойынша машинаның сол жағында мәтінді кирилл таңбасымен терсеңіз, оң жақта автоматты түрде латын әліпбиімен қағазға түсетін болған. Бұл әлемдік деңгейдегі жаңалық еді. 36-шы бетте сол жағы кіру алфавиті, оң жағы шығу алфавиті. Мынау жерде автоматтық бейнелеу бар, мынау оң жақта. Автоматтық бейнелеу. Мынау жерде жазы бар, memory памет. Сол енді ойлап келсем, бұл автомат екен. Елдес Омаров ең бірінші дүние жүзінде мына қазақ тілін мына формуламен жазған. Формула бұл автомат. Автомат деген ол компьютер. 1927 жылы Елдес Омаров компьютерді ашқан деп мен санаймын. Сонымен қатар бастауыш сыныптарға сабақ берген кезінде Елдес Омарұлы өзі жазған әліппені қолданады. Әліппе қазақтың мақал мәтелдері мен шешендік өнерінің негізінде құрастырылған. Алайда бұл оқулық баспадан шықпады. Оның себебі оқулықтың мазмұны сол кездегі идеологиялық цензураға кере қар еді. Қаламгер шығармашылығының тағы бір тармағы тарих. 1922 жылы шыққан Қазақтың календары атты журналында Елдес Омарұлының «Қазақ тарихынан» атты көлемді мақаласы жарияланды. Бұл еңбегінде жазушы қазақ жерінде өмір сүрген ғұн тайпаларынан бастап, қазақ хандығының құрылуы мен өркендеу дәуіріне дейінгі тарихты жазды. Ғұндардан басқа, сонымен қатар оның осы мақаласында мысалы қаңлылар туралы, үйсіндер туралы, оғыздар туралы тамаша деректер бар. Қазақ хандығының кезіне дейінгі мәдениетті де жақсы баяндап өтеді. Сосын кейін 15-ші ғасырда бұл қазақ хандығы орнады дейді. Сол қазақ хандығының кезіндегі бірнеше жаңағы хандардыңға суреттеме беріп, олардың басты жаңағы роліне тоқталып өтеді. Мысалы, ол айтты, сол қазақ хандығын құрған Қасым хан, Жәнібек пен Керей, одан кейін Қасым ханның, Есім ханның, Жәңгір ханның, Тәукенің тұсындағы әрбір болған оқиғаларды өзінше жаңағы баяндаған. Бұның бәрін ол айтады, мен дейді бұны бәрін Қытай жылнамаларына, Қытайдың жазбаларына сүйеніп жаздым дейді. Мысалы, ол сол кездердегі дейді қазақтың өзінің ішкі бірлігін, ішкі жаңағы тұрақтығын тұрақтығына негізінде дейді, мысалы Қасым ханның қасқа жолы дейді, Есім ханның ескі жолы, міне осындай заңдар дейді, Әз Тәукенің тұсындағы жеті жарғы, осылардың бәрі тікелей әсер етті дейді. Себебі егер де дейді осындай заңдар болмаса дейді, онда мынау кейін Алтайдан жаңағы Оралға дейінгі созылып жатқан қазақтың кең байтақ территориясындағы халықтың бірлігі болмас еді дейді. Жалпы бұл мақала өте құнды мақала, деректік жағынан да тарихнамалық жағынан да өте құнды. Қайраткердің беймәлім тұстарының бірі сол кездегі саяси ахуалға байланысты өзінің мақалаларын бүркеншік аттармен бергені. Мәселен, Тайбағар деген бүркеншік есіммен
1924 жылы «Жас Қазақ» журналының 5-7 сандарында «Қазақ салты» және «Дағдылы жол» мен «Айлалы жол» атты мақалаларын бастырған. Баспасөзде өзгеде туындыларын жариялағанда «Әділ» деген атты да қолданған. Міржақып Дулатұлының қызы Гүлнардың «Ардақта бөте мәкемді» атты естелігінде Елдес Омарұл туралы жазғаны бар. Бұл естелікте Елдес Омарұлының адамдық қасиетімен мінез құлқы айтылған. Бұл кісіні «Елдес аға» дейтін едім. Папам екеуі қатты қалжыңдасатын, қуақы сөйлейтін, өзі күлмей жұртты күлдіретін қасиеті болатын. Кейін дәрігерлік курста оқып жүргенімде Елдес аға мен Ісмет Кеңесбаев сонда орыстарға қазақ тілінен сабақ берді. 1935 жылдары жиі көріп тұрдым. Папамның ең жақын жолдасымен ұшырасқанымда көз алдымнан бұлдырады. Алыстағы сағымдай, тілесең де оралмайтын бақытты бала кезім елестеп өтеді. Мұхтар Әуезов екеуінің достығы ел арасында аңызға айналған. Тіпті Мұхтар Әуезов бір ұлына досының есімін берген. Осыдан ақ қос қаламгердің айнымас дос болғаны анық. Мұхтар Әуезовтің жан досының бірі болған Елдес Омарұлы, Мұхтардың алғашқы әйелі, Райханнан туған қызы Мұғамила апайды жас кезінде жазушының өтініші бойынша Семейден ертіп әкеліп, жазушының отбасына тапсырады. Ұлы жазушы Валентина Николаевнадан туған тұңғыш ұлдарының есімін осы Елдес атамыздың құрметіне Елдес деп қойған. Өкінішке орай нәресте бір жасқа толмай шетінеп кеткен. Көлемі 300 беттен құралған қазақ әдебиеті туралы жазушы еңбегіне алғаш орыс тілінде пікір жазғанда Елдес Омарұлы. Онда Елдес аға Мұхтар Әуезовтің еңбектеріне үлкен баға береді. 1928 жылдан бастап кеңес үкіметі алаш қозғалысына қатысқандарды жаппай тұтқынға алып тергей бастады. Бұл қара бұлт ең әуелі алаш үкіметінің алдыңғы сабында жүрген қайраткерлерге төнген хақ. Заман аласапыранға айналғанда да Елдес Омарұлы, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Жүсіпбек Аймауытов, Мағжан Жұмабаевтармен өмірін бірге өткізеді. Осы бесеуіне ашылған нөмірі 6-шы іс бойынша 1929 жылғы 16 тамызда Біріккен саяси басқарманың шығыс бөлімі бастығының көмекшісі Саненко Қылмыстық кодекстің 207 бабын басшылыққа алып қаулы шығарады. Мәскеудің Атышулы Бутыр түрмесіне де Елдес Омарұлы өз алаш қайраткерлерімен бірге түседі. 1930 жылы 4 сәуірде Біріккен саяси бас басқарманың алқасы Ахмет, Міржақып, Жүсіпбекке қоса барлығы 13 кісіге ату жазасын қолдану туралы қаулы қабылдайды. Кейінірек Мағжан, Елдес және Дамулла Бейтілеуовке кесілген ату жазасы концлагерде 10 жыл отыруға алмастырылады. Елдес бұл мерзімді Мағжан және Міржақыппен бірге қиыр солтүстікте Карелия орманының ішінде өткізеді. 10 жылға бас бостандығынан айырылған Елдес Омарұлы 3 жылдан кейін қылмыстық құрам табылмағандықтан абақтыдан босап шығады. Түрмеден шыққан соң Алматы қаласына қоныс аударып, оқу ағарту саласындағы жұмысын жалғастырады. Сөйтіп 1934-35 жылдары Қазақ мемлекеттік медицина институтында қазақ тілінен дәріс оқыды. Ал 1935-37 жылдары Қазақ мемлекеттік университетінде Қазақ тілі кафедрасының доценті болды. Алаш арысының бұл қызметі ұзаққа бармады. Өйткені Елдес Омарұлының үстінен кезіндегі өзі сияқты Алаш орданың оқу комиссиясының мүшесі болған, халық жауы деп жала жабылған Телжан Шонанұлының ашық қорғаушысы деген арыз түседі. Осы арыздың негізінде Елдес Омарұлын жұмыстан отбасын Қазақ мемлекеттік университетінің қызметкерлері тұратын жатақханадан шығарып жібереді. Бұл 1937 жылдың 13 қазан айында болған оқиға еді. Ал бір айдан соң, яғни 1937 жылдың 22 қарашасында қайтадан тұтқынға алынады. Сол жылдың 1 желтоқсанында
Алматы облыстық НКВД бөлімінің үштігі тергеп тексермейық. Оны ату жазасына кесіп, келесі күні жазаны орындайды. Ия, нақақтан оққа ұшқаннан жарты ғасыр өткеннен кейін ғана 1989 жылы 22 тамызда Қазақ СССР-ның жоғарғы сотының шешімімен Елдес Омарұлы ақталады. Тәуелсіздіктің ақ таңы атып, азат ел болудың жолында күресіп, бүкіл ғұмырын оқу ағартуға арнаған Елдес Омарұлының құрметіне қайраткердің туған жеріндегі орта мектепке аты берілді. Оның еңбектері зерттеліп, оннан астам кандидаттық және докторлық диссертация қорғалды. Бүгінде қаламгердің шығармашылығы жинақталып жарыққа шыққан 8 кітап қазақ ұлтының өшпес мұрасына айналып, мәңгі жасамақ.